1945 жылғы ұлы жеңіс күннен бері 70 жыл өтті. Осынау жылдар бойы үзілмеген ардагерлерге деген құрмет пен қошемет дәстүрі Қазақстан тәуелсіздік алғалы жалғасын тауып қана қоймай, олар халық қаһарманы ретінде ардақтала бастады. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың өзі табыстайтын жоғарға тақты бүгінге дейін сол соғыстың 9 ардагері иеленді. Отанға аса көрнекті қызмет сіңірген, оның бостандығы мен тәуелсіздігі жолында азаматтық және жауынгерлік ерлік көрсеткен жандар үшін 1993 жылы халық қаһарманы атағы тағайындалып, беріле бастады. Мәулен Реметұлы Қалмырзаев 1919 жылы оңтүстік Қазақстан облысының Шымқорған ауылында дүниеге келген. Жасынан жұрт қатарлы ауыл шаруашылығында жұмыс істеп, мал бақты. Колхоздар мен совхоздарды көркейтуге үлес қосты. Зоотехник болуды армандап жүргенде 1939 жылы әскерге шақыртылады. Артынша соғыс басталады. Житомирдегі әскери мектепте оқып шыққан соң майданға Львовты қорғауға аттанады. Кескілескен шайқаста көрсеткен ерлігі үшін бірінші дәрежелі отан соғысы орденімен марапатталған қаһарман ер 1942 жылы ауыр жараланып госпитальға түседі. Сосын 1943 жылы бірінші топтағы мүгедек ретінде елге қайтарылады. Туған елге оралып отбасымен қауышқан соң зоотехник мамандығын меңгеріп совхоз директор қызметіне дейін өседі. Мәскеу ұлпа тері институтын бітіруге де үлгереді. Ол басқарған Көксу совхозы КСРО халық шаруашылығы жетістіктерінің көрмесінде 5 рет медальмен марапатталады. Мәулен Рахметұлына ылғи тұралап қалған поселкелерді басқару жүктеледі. Ол болса барлығының шаруашылығын қалпына келтіріп, гүлдендіре білді. Қажырлы еңбегі үшін Ленин орденімен марапатталып, сондай Қазақстанның еңбек сіңірген зоотехник атағын алады. Ал 2005 жылдың 6 мамырында, жеңістің 60 жылдығы қарсаңында президент Нұрсұлтан Назарбаев отан алдындағы ерлігі мен еңбегі үшін оны отан орденімен, халық қаһарманы атағымен марапаттады. Батыр сол жылы дүниеден өтті. 2010 жылы 9 мамырда оның есімі Шымкент көшелерінің біріне берілді. Халық қаһарманының алтын жұлдызын Сұрапыл соғыста қаза тапқан жауынгерлер де алды. Қазақстан Ұлы Отан соғысының шайқастарында жүздеген мың азаматынан айырылды. Бұл Сұрапылға аттанғандардың тең жартысы еді. Хан майданда негізінен 18 бен 30 жас арасындағы жауынгерлер мерт болды. Сол қаһарман ерлердің бірі Бақтораз Бесекбаев. Атаңызға айналған ұшқыш Николай Гастелло қаза тапқан шайқаста Алматы облысының тумасы атқыш Бақтораз Бесекбаев та мерт болғанын тарихшылар соғыс аяқталған соң ғана білді. 1941 жылғы 26 маусымда Смоленск маңындағы Боровской аэродромнан алыстан бомбалаушы әуе дивизиясының 207 полкының ұшақтары аспанға көтеріледі. Оларға Минскден 40 шақырым жердегі Радашковичи поселкесінің жанында немістің танк колоннасын бомбалау жүктілген болатын. Екі топқа бөлінген ұшақтарды Александр Маслов пен Николай Гастелло басқарады. Ұрыстың соңында екі экипаж да отқа оранады. Ажалдың тура төнгенін тез ұққан Маслов экипажы ұшақты тура жау танкілерінің колоннасына бұрады. Осы ұшақта атқыш Бақтораз Бесекбаев та бар еді. Жауды жастана құлаған Маслов пен Бесекбаев болса да, сол тұста барлық атақ пен даңқ Гастеллоға телінеді. Алайда арада талай жыл өткен соң шындықтың беті ашылып, Маслов экипажына, оның ішінде Бақтораз Бесекбаевқа да Ресей батыры атағы беріледі. Артынша Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың жарлығымен 1998 жылдың 6 мамырында Бақтораз Бесекбаевқа халық қаһарманы атағы берілді. Журналистердің анықтауынша, Балқашта оның отбасы байғұлақ ретінде қудаланған соң, Бақтораз Іле ауданында балабақшада тәрбиеленеді. Бұдан соң оны орыс отбасы асырап алады. Жеткіншек шағында немере ағасы іздеп тауып, отбасымен қауышқан Бақтораз соғыстың алдында жер аударылған корейлерге аудармашы болып қызмет етеді. Бүгінде Астананың бір көшесі Бақтораз Бесекбаев есімімен аталған. Журналист Мейрамбек Төлепберген оның өмірі мен ерлігі туралы кітап жазды. Туған топырағы Бақанаста Бесекбаевқа еңселі ескерткіш орнатылып, есімі мектепке берілді. Батырдың сүйегі Беларусь елінің Радашковичи ауылында жатыр.
Халық қахарманы атағын Алматы облысы Ұйғыр ауданының ардагері Мурдин Таипов женістің 50 жылдығының құрметіне еленді. Ол Беларусьті, Прибалтика республикаларын, Шығыс Пруссияны, Польшаны, Чехословакия мен Венгрияны азат етуге қатысқан. Соғыс аяқталған соң Забайкалия майданына жіберіліп, Жапониямен соғысқа дарласа. Атақ пен дан қахарман ерді талай жылдан кейін тапты. Соғыстан кейінгі соңғы жылдарда ол туған өлкесінде қарапайым ғұмыр кешіп, мектепте жас ұрпақты тәрбиелеуге еңбек сіңірді. Жерлестері бүгінде батырдың құрметіне мұражай ашып, оның әскери марапаттарының барлығы сонда сақтаулы. 2005 жылдың 6 мамырында Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаев Астанадағы резиденциясында жеңістің 60 жылдығымен Отан қорғаушылар күнінің құрметіне орай ардагерге халық қаһарманы атағын берді. Александр Емельянович Копорин бұған дейін осындай жоғары марапатқа ие боламын деп ойламаған еді. Александр Копорин Шығыс Қазақстан облысындағы Шелехов ауылында қарапайым ауыл балаларының арасында өсті. Оның қысқа ғана биографиясында қызметкердің баласы екені және 9-шы сыныпты бітірген туралы ғана жазылған. Ол тұстағы бозбалалардың барлығының өмірбаяны осындай болады. 1942 жылы майданның қайнаған ортасына түсіп, алғашқы шайқасында Донецк өзенінен өту кезінде ерлігімен танылып, Қызыл жұлдыз орденмен марапатталады. Өзі осы шайқасты былай деп еске алады. Бұны нағыз жердегі тозақ десе де болады. Аспанды тозаң тұмшалап, танкілер бір-бірімен бетпе-бет соғылып жатты. Осы кезде бізге майдан қолбасшысының өзі келіп жетті. Әр қайсымыздың қолымызды алып, адъютантынан, марапаттардан не қалды деп сұрады. Тек Қызыл жұлдыз орденін деді ол. Марапаттаңдар деді қолбасшы. Бұдан соң 19 жастағы жауынгер Украинаны, Румынияны, Польшаны басқыншылардан азат етуге үлес қосып, Германиядағы кескілескен шайқастарға қатысады. Шайқаста ұдайы ерлік пен батылдық көрсетіп, соғыстан аман есен қайтады. Көрсеткен ерліктер үшін даңқ орденінің иегері атанады. Алайда ол үшін марапаттың үлкені сұрапылдан аман шығып туған елімен, туған туысымен қауышу еді. 1947 жылы Копорин старшина шенімен әскери қызметтен босатылып, елге оралады. Отбасын құрады. 1959 жылы Алматы қаржы экономикалық техникумын бітіріп, Шемонайхада еңбек етеді. Александр Емельянович колхоз аралық құрылыс ұйымының жоспарлау өндірістік бөлімін басқарды. Қоғамдық және партиялық жұмыстардың белсендісі болды. Халық қаһарманы атағына ие болғандардың тағы бірі ақмолалық Александр Карпович Кулаков. Бұл марапат ол үшін 1943 жылы ұсынылып, бірақ берілмеген Кеңес одағының батыр атағымен тең болды. Алексей Кулаков ол атаққа Ясная ауылының маңында 38 фашисті, дзотты, 2 пулемет нүктесін және автокөлікті жойған үшін ұсынылған еді. Алайда белгісіз себептермен марапат берілмей қалады. Сол тұста Алексей Карпович мәселенің мәнісін білуге ұмтыла қоймайды. Арада 50 жылдан астам уақыт өткенде барып, ол аудан басшыларының кеңесімен шындықты білуге бел буады. Ресейге сұраным жібергенімен анық жауап ала алмайды. Осыдан соң ардагер Қазақстан президентіне хат жазған еді. Жауаппен бірге оған халық қаһарманы атағын алу үшін мемлекет басшысының резиденциясына Астанаға келу туралы шақырту келеді. Соғысқа дейін Алексей Карпович Тельман атындағы совхоз мектебінде оқуда озық болып, артынша шопан, есепші болады. Жопыны тіршілік кешеді. Жоқшылықтың салдарынан мектептің интернатында жатып оқуына тура келеді. 7-ші сыныпты бітірген соң Ақмола педагогикалық техникумына түсу үшін құжатын жібереді. Алайда оқуды жалғастырып, оқытушылықпен айналысуына соғыс кедергі болады. 1941 жылдың қысында шақырту келіп, жиын орталығына ақтүтек боранда шанамен келіп жетеді. Асакаровта барлығын вагонға тиеп, Ақмола артиллериялық минометтік мектебінде оқыған ол 1942 жылғы сәуірде Мәскеу түбінде, бұдан соң Псков түбінде шайқасы. Ал айрықша ерлігімен Киев түбіндегі ұрыстардың бірінде көзге түседі. Бұл кезге дейін Алексей Карпович Қызыл жұлдыз және Қызыл ту орденімен жауынгерлік ерлігі үшін медалімен марапатталған болады. Киев маңындағы шайқаста контузия алған оны қаруластары өлдіге санап көм тастай жаздайды. Ол санитарлық бөлімде еш жинайды. Полктастары алға жылжып кеткенін естіп артынан жөнеледі. Бөлімшесімен бірге Польшаға дейін жетіп, кейін Мәскеуге оралады.
Иванов әскери саяси училищесінде қызметін жалғастырып, арада үш ай өткенде офицерлік шен мен саяси орынбасар қызметіне ие болады. Сол жерде үйленіп, отбасымен туған елі Қазақстанға көшіп келеді. Алексей Кулаков үздік қызметкер болып, партиялық қызметте де белсенділігімен көзге түседі. Озерное ауылы партиялық комитеті хатшысы қызметіне дейін өсіп, зейнеткерлікке шығады. Слобода деревнясында біздің тағы бір батырымыз соғыс жылдарында осында партизан отрядында шайқасқан Шөжен Қинаубаевтың ескерткіші тұр. Беларусь қорғаныс министрлігінің мәліметі бойынша ол 1944 жылы қайтыс болған. Партизан қозғалысының құжаттарында Кинобаев Чужин деп жазылса, ресми тізімде Кинембаев Михаил делінген. Арада жылдар өткенде оған халық қаһарманы атағы берілді. Бұл баршаның тас түйіні жолының арқасында қол жеткен жеңіс. Кескілескен шайқастарда мыңдаған азаматынан айырылған Қазақстан халқы да оған үлкен үлес қосты. Өз алдына дербес ел болса да, сол соғысқа қатысқан мемлекеттердің мұрағат материалдарын алмасуда белсенділік танытуының асыры да осында. Осының арқасында көптеген адамдар күні бүгінге дейін өздерінің соғыста із-түзсіз кеткен аталарын іздеп табуда. Осынау жандардың әр қайсы бір-бір аңыз, тұтас тарих, оларды жеңіске жетелеген күш, отанға деген махаббат еді. Бүгінгі жас ұрпақтың олардан үйренері көп. Туған елді сүюді, туған топырақты аялауды, оның байлығын қастерлеп, отанға қызмет жолына бар өміріңді арнау сияқты қасиеттерді үйренуде сонау батырлардың өмір жолы теңдессіз үлгі өнеге. Аталарымыз бен әкелеріміздің бізді бейбіт өмірге жеткізу үшін қаны мен жанын аямағын ұмытпауға тиіспіз. 1993 жылдан бері халық қаһарманы атағын 50-ден астам адам алды. Осынау марапатты иеленгендердің арасында ардагерлер де жетерлік. Олар әлі де қатардан қалмай елінің игілігі үшін еңбек етуде. Батырлардың жаңа толқынын тәрбиелеуде. Батырлардың қатары жыл өткен сайын арта түсуде. Президент Нұрсұлтан Назарбаев жыл сайын еліне еңбегі сіңген қазақстандықтарды осынау атақпен марапаттап келеді.